Арма ардақтағайын эфирде апталық ақпар бағдарламасы. Бүгінгі бағдарламаның тізгіншісі мен Эльмира Амангелдіғызы. Алдымен осы аптаның ішінде арна тілшілерінің назарына іліккен ең басты деген ақпараттарға шолу жасасақ. Елбасының бес әлеуметтік бастамасын орындауда бірқатар өмір салғырттық танытып отыр. Студенттерді жатақханамен қамтамасыз етуге бағытталған жұмыстар кейбір өңірде мүлдем қолға алынбаған. Мемлекеттік сатып алулар арқылы жалданған тегін дәрілер емханалар арқылы науқастардың қолына толық жетпей жатыр. Тегін дәрілердің тапшылығы не себепті туындаған, еліміздің бас дәрігері түсіндіріп берді. Батыс Қазақстан облысында 27 мың адам еңбек келісім шартынсыз еңбек етуде, олардың құқығын кім қорғайды? Парламентте бұл мәселе көтеріліп шешімін табар күн бар ма? Студенттердің жатақханамен қамтылу қоғамдағы өзекті мәселенің бірі. Армандары жетелеп қалаға келген жастарға жатақханадан орынның жетіспеуін шешуге президенттің бес әлеуметтік бастамасы бір серпін берген еді. Алайда барлығы бағдарламаның әр облыста орындалуына тікелей байланысты. Атқамінерлердің жайбасарлығынан жастар зардап шегуі ықтимал. Бұлай деуіміздің себебі де жоқ емес. Өйткені елбасының бес әлеуметтік бастамасын орындауда бірқатар өңір салғырттық танытып отырған көрінеді. Студенттерді жатақханамен қамтамасыз етуге бағытталған жұмыстар кейбір өңірде мүлдем қолға алынбағанда. Үкімет отырысында премьер-министр Бақытжан Сағынтаев 8 өңірде ғана жатақханаға беруге қол жеткізілгенін айтты. Олар Ақмола, Алматы, Атырау, Батыс Қазақстан облысы, Қарағанды, Шығыс Қазақстан облысы, Астана мен Алматы қалалары. Басқа өңірлерде бірде бір жатақхана, бірде бір шаршы метр пайдалануға берілмеген деп сөкті әкімдерді. Биылғы жоғары оқу орындарына түсетін студенттерге 25 мың орындық жатақхана салу тапсырмасы берілген еді. Бұл 2022 жылға дейінгі жоспар қазірден бастап қолға алынуы тиіс. Бірақ әкімдер осылай асықпаса, жоспар уақытында орындалуына кепілдік бар ма? Ауылдардан келген жастардың ағайын туыс жағалап, немесе баспана жалдап жүруі білім сапасы мен әлеуметтік жағдайға да кері әсері тигізері сөзсіз. Мемлекет басшысының бес әлеуметтік бастамасында биыл жоғары оқу орнына түсетін студенттер үшін қосымша 20 мың грант бөлініп, 25 мың орындық жатақхана салу тапсырмасы бар. Бүгінгі таңда еліміздегі жоғары оқу орындарында 530 мыңға жуық жас өрен білім алып жатыр. Олардың ішінде 30% мемлекет бөлген грант бойынша оқиды. Жоғары білім беруді қолжетімді әрі сапалы ету үшін 2018-19 оқу жылында жыл сайын бөлінетін 54 мың грантқа қосымша тағы 20 мың грант бөлінді. Сондай-ақ әлемдік стандарттар бойынша білім жүйесін жасай отырып студенттердің өмір сүру сапасын жақсарту мақсатында жатақхана мәселесін шешу қарастырылған. 2022 жылға дейін 25 мың орындық жатақхана салу жүктелді. Мемлекет басшысы бұл тапсырманы жуық арада шешуді тапсырғанды. Алайда кейбір әкімдер бес әлеуметтік бастаманы орындауда салғырттық танытып отыр. Премьер-министр 17 облыстың тек 8-інде ғана жатақхана салу қолға алынып жатқанын айтып кейіді. Ал енді мына жатақхана мәселесіне келетін болсақ, бұл елбасының бес әлеуметтік инициативасының ішінде отыр. Бастамасында жалпы 8 ғана өңірлерде жатақхана іске асып беру қол жеткен. Ақмола облысы, Алматы облысы, Атырау облысы, Батыс Қазақстан облысы, Қарағанды облысы, Шығыс Қазақстан облысы, Астана, Алматы қалалары. Басқа өңірлерде бірде бір жатақхана іске берілмеген. Бірде бір квадратный метр іске берілмеген. Аймақтардан келген, ауылдан келген жастардың көбі қала шетінен баспана жалдап өмір сүруге мәжбүр. Ал жоғары оқу орындары мен колледждер студенттердің бәрін бірдей жатақханамен қамти алмауда. Президент әкімдерге осы проблеманы шешу үшін мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жатақхана тұрғызуды тапсырғанды. Білім және ғылым министрлігінің дерегінше 2022 жылдың соңына дейін елімізде 200 жатақхана салынып бітуі керек. Оған 118 миллиард теңге бөлінген. Ал жылдан жылға студенттер саны артатын, оған қоса кей әкімдердің жатақхана салуға асықпай отырғанын ескерсек, ол жоспардың уақытында орындалуы екіталай. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Тегін дәрілер қолға тимей жатыр. Мемлекеттік сатып алулар арқылы жолданған тегін дәрілер емханалар арқылы науқастардың қолына толық жетпей жатыр. Тегін дәрілердің тапшылығы не себепті туындағанын еліміздің бас дәрігері түсіндірді. Астанадағы заманауи технологиямен жабдықталған 10-шы емхананың жұмысын денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов, мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алек Шпекбаев және Астана әкімі Әсет Исекешевтер келіп көріп танысып шықты. Бұдан соң медициналық қызметті жетілдіру бойынша республикалық семинар кеңес өтті.
осы жиында медицина саласында құқық бұзушылықтар цифрландырудың артықшылығы айтылды. Сонымен дәрі-дәрмектің тапшылығынан не себеп болып отыр? Неліктен дәрілердің жазып берген дәрілері емделушілердің қолына дер кезінде тимейді? Аталмыш фактіде қандай құқық бұзушылық орын алған? Жемқорлыққа жол берілген бе? Министрлік құқық бұзушылықтар болуы мүмкін деген деректерді бас прокуратураға жіберді. Олар қылмыстық жағдай бар жоғын алдағы уақытта анықтап жұмыс жасайтын болады. Денсаулық сақтау министрлігі үшін тегін дәрімен қамтудың өзі проблема болып отыр. Науқастарға тиесілі тегін берілетін дәрі-дәрмектің тапшылық тудырып отырған себебі мәлім болды. Осы жылдың басынан бері әкімдіктер мен денсаулық сақтау министрлігі дәрі тапшылығы мәселесіне тап болып отыр. Министр тегін дәрілер науқастардың қолына толық жетпей жатқанын анықтадық дейді. То есть все бесплатные рецепты, они у нас в этой системе. То есть врач выписывает, поликлиника выдает. Онда дәрігердің қандай дәрі жазғаны, дәріні қай емхана бергені туралы нақты ақпарат көрсетіледі. Барлық тегін рецептілер осы жүйеде, яғни дәрігер жазады, емхана береді. 2,5 миллион адам алады, деректер базасы бар. Адамдарға хабарласып сұрай бастағанда біз алмадық деп айтты, бірақ алды деп базада есептелген. Соған сәйкес тексеріс өткізіп барлығы алынғанын көрдік. Ал осы жүйеге қатысқан жеке дәріханаларда 4,5 миллиард теңге қалдық ақша барын анықтадық. Министрлік осыған қатысты бұзушылықтар болуы мүмкін деген деректерді бас прокуратураға жіберген. Олар қылмыстық жағдай бар жоғын алдағы уақытта анықтайтын болады. Осындай жемқорлық деректеріне жол бермеу үшін медицина саласын цифрландыру қолға алынғаны мәлім. Қазақстандықтар емханаларға ЕГОВ, КИЗЕТ арқылы онлайн және халыққа қызмет көрсету орталықтарына барып тіркеле алады. Тіркелген адам саны бойынша емханаларға ақша берілетін болады. Бүгінде азаматтар дәрігерлер мен медицина ұйымын өзі таңдай алады. Статистика бойынша елімізде әр күн сайын 6,000 адам, жылына 1,000,000 адам медицина мекемелеріне тіркеуге тұрады. Дегенмен оның бәрі медицина қызметін пайдалана бермейді. Енді адамдар тіркеу электронды түрде жүргізіледі. Астанада ең бірінші болып цифрлық жаңғыртылған нөмір 10-ші емханада барлық жағдай жасалған. Емхана заманауи үлгіде жұмыс істеп жатыр. Мобильді қосымшалар арқылы дәрігерге жазылу, дәрігерге кезекте тұрғанда экспресс массаж алуға да жағдай жасалған. Тек бұл қызмет түрі ақылы 1 минута 40 теңгені құрайды. Экспресс массаж дейді, қазіргі кезде адамдар асығады, арнайы бір жерге бару уақыт жоқ, солай ғой. Сонда ең жақсы уақыт ол жай отырған кезде қолдары бос 10 минут, 20 минут отырады, не істейді, очередь. Сол кезде массаж алып кетеді, то есть денсаулықтарына полезен. Сондай ақ емханада ситуация орталық құрылған. Онда клиентке бағдарланған қызмет көрсету принципінде жұмыс жасайтын жаңартылған кол орталық бар. Ситуациялық орталықта емхананың жұмыс туралы онлайн режимде де ақпарат беріледі. Мұндай заманауи емханалар еліміздің басқа да өңірлерінде құрылады деген жоспар бар. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Дәрі-дәрмектің тапшылығы аймақта да байқалуда. Орал қаласында қан қысымынан зардап шегіп отырған науқастарға тегін берілетін дәрілер жетіспей жатыр. Мәселен, вазар деп аталатын дәріні науқастар дәріханалардан таппай сандалып жүр. Күннің ыстығында шарасыздықтан препаратты ақшаға сатып алуға мәжбүр болғандар қаншама. Дәрігерлердің тағайындауымен берілетін дәрілердің тапшылығына не себеп болған? Алдағы сюжеттен толығырақ. Қан қысымы жоғары жандар қазіргідей жаз мезгілінде қиналып қалады. Дәрігерлердің тағайындауы мен тегін берілетін дәрі-дәрмектердің тапшылығы өзекті мәселеге айналып отыр. Мәселен, вазар деп аталатын препарат солардың қатарында. Тіпті кейде ешбір дәріханадан аталмыш дәрі-дәрмектің табылмауы көпшілікті қатты толғандыруда. Шарасыздан науқастар тегін берілетін дәріге ақы төлеп сатып алуға мәжбүр. Ну редко очень бывает. И приходится иногда заменять. Рецепті бойынша тегін берілетін дәрілер жетіспейді. Күн сайын келеміз, үнемі жоқ болады. Сондықтан да ақылы түрде сатып алып отырмыз. Лекарств, конечно, не хватает, потому что особенно вот сейчас я. Менің де қан қысымым бар, соған байланысты алатын дәрілерді сатып аламын. Одан өзге травмапол деген дәрі де жоқ, оның орнына гадасалды алып жатырмын. Неліктен осындай жағдай орын алып жатыр, түсінбеймін. Өзгеде осы тексес дәрілердің тапшылығы байқалып отырған көрінеді. Вазар дәрісі нөмірі екінші емханада қаралушыларға тегін берілетін дәріханада біраз уақыт болмаған көрінеді. Дәріханаға 23-70-41 телефон нөмірмен хабарласып көрген болатынбыз. Сегодня или вчера, по-моему, получили. А если завтра или послезавтра приедем, достаточно будет? Ну, во сколько? Давайте лучше подпишем, оставим, потому что не очень много, их может закончиться. Но у нас где-то упаковок 70-80 будет. Уже заканчивается.
Аталмыш мәселенің жауабын білу үшін бізге біраз мекеменің табалдырғын тоздыруға тура келді. Дәріханадан қажетті препараттың табылмауына не себеп? Сала мамандарынан бұл сұраққа жауап алатын боламыз. Әзірге белгілісі, дәріханаға 80 қорапқана дәрі жеткізіліпті. Ал бұл үлкен аумаққа қызмет көрсететін емхана үшін жеткіліксіз екенін дәріханашылардың өздері жасырмай отыр. Эльмира Рахмешова, Нұрлан Қонашев, Александр Грабрев, ТДК 42, телеарнасы. Құрметті телекөрермен, апталық ақпар бағдарламасының қаржылық шолу айдарына да кезек келіп жетті. Айдарымыздың тұрақты шолушысы Ақбаян Мұратқызы біздің студиямызда. Хош келдің, Ақбаян. Хош көрдім. Жаңа біздер айтып өттік, президенттің бес бастамасының қалай жүзеге асып жатқанын жөнінде. Қаржылық әлемде осы бастама бойынша қандай жұмыстар атқарылуда? Қаржы әлемінде елбасымыздың бастамасы қарқынды жүзеге асып жатыр деп айтсақ та болады. Соның ішінде екінші бағыты, яғни табыс көлемі 25 айлық есептік көрсеткіштен төмен жұмысшылардың табыс салығын оңтайландырудың нақты тетігі табылғандай болды. Өйткені бұл бойынша мемлекеттік органдар және атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы жұмыстануда. Соның ішінде салық салынатын табыс 90%-ға азайтылатын көрінеді. Бұл туралы толығырақ айтып беретін боламын. Жарайды, Ақбаян, алда тағы да толығырақ ақпаратпен қанығамыз деп ойлаймыз. Ендеше кезекті өзіңе берем. Рахмет. Армардақта ғайын эфирде еліміздің қаржылық экономикалық жаңалықтарынан құлағдар ететін қаржылық шолу айдары. Әлемде мұнай арзандай бастады. Қаралтының құны құлдырауымен тенге де құлдилағандай. КС қор биржасы сессиясының қорытындысы бойынша 1 доллар 344 тенге 26 тиынға тең. Оған бренд маркалы мұнай бағасының 5%-ға арзандап кетуі тікелей түрткі. Қазір нарықта мұнайдың бір баррелі 74 доллар 50 центтен сатылып жатыр. Сарапшылар арзандаудың сырын ақыш Иран мұнайына қатысты санкцияны алады деген дерекпен байланыстырады. Екіншіден, алпауыт елдер арасында сауда-саттық соғыс басталуы мүмкін. Мәселен, Қытай мен Америка бір-бірде миллиардтаған доллардың тауарына баж салығын көтеріп тастаған. Осылайша мұнай нарығындағы құбылудың қай жарға келіп соғарын мамандардың өзі дөп басып айта алмай отыр. Қазақстанның қаржы министрлігі бюджеттік заңнаманы бұзғаны үшін үш министрліктің бюджеттік бағдарламаға шығындарын 16 миллиард теңгеге қысқартты деп мәлімдеді қаржы министрі Бақыт Сұлтанов. Біз бюджеттік бағдарламалардың жағымсыз міндеттемелеріне талдау жүргіздік. Талдау нәтижесінде қолданыстағы бюджеттік заңнама нормаларына сай байқаулар жүргізілмеген мекемелерде бюджеттік бағдарламалардың жылдық сомасын 10%-ға дейін қысқарту механизмін қолдануды ұсынып отырмыз. Жалпы сомасы 16 миллиард теңгеге қысқартылмақ, деді Бақыт Сұлтанов. Мәселен, қаржы министрлігі бойынша 12 миллиард теңге, ауыл шаруашылығы 1,9 миллиард теңге, мәдениет және спорт 116 миллион теңгеге қысқартылды. Аталған министрліктерде бюджетті көктемгі нақтылау кезінде белгіленген шығындар бойынша әлі күнге байқаулар өткізілмеген, деп атап өтті министр. Сондай-ақ, Бақыт Сұлтановтың айтуынша, 2018 жылдың күзінде республикалық бюджетті нақтылау кезінде игерілмей қалу қаупі бар 46 миллиард теңге қайта бөлінеді. Қазақстандықтар 29 миллиард теңге шамасында қосымша еңбегі қалатын болады. Бұл туралы Ұлттық экономика министрлігі сайтында жарияланды. Мемлекет басшысының 5 наурыздағы 5 әлеметтік бастамасының екінші бағытта сәйкес, жалақысы 25 айлық есептік көрсеткіш немесе 60125 теңгеден төмен жұмысшылар үшін жеке табыс салығының мөлшерлемесін 10 есе төмендету ұсынылған. Жалпы республикада мұндай еңбегі ақыны 2 миллионнан аса адам алатын көрінеді. Негізінен бұл ауыл шаруашылығы мен сауда салаларын қамтиды. Аталған бастаманы іске асыру мақсатында мемлекеттік органдармен және атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірлескен жұмыс жүргізілген. Жұмыс нәтижесі бойынша жалақысы төмен жұмысшылардың жеке табыс салығын төмендетудің оңтайлы тетігі айқындалды. Мәселен, салық салынатын табыс 90%-ға азайтылатын болады. Қалған еңбекақыға 10% мөлшерлемемен жеке табыс салығы салынатын болады. Яғни салық жүктемесі 10 есеге төмендейді. Аталған тетікті қолдану қызметкердің дереу және кепілдікті қосымша табыс алуын пайымдайды және жұмыс берушінің қаржылық жүктемесін ұлғайтпайды. Сонымен бірге жұмыс берушінің әкімшілік шығындары минимизацияланады. Жалпы республика бойынша жұмысшылар 29 миллиард теңге шамасында қосымша еңбек ақы алатын болады. Аталған тетік 2019 жылғы 1 қаңтардан бастап жұмыс жасайды. Алматыдағы алып тиінді тұрғызуға 23 миллион теңге жұмсалған. Алматының қақ ортасына қойылған арт туынды, тиіннің құны
белгілі болды. Авторлардың айтуынша аталған 12 метрлік мүсінді жасау үшін 23 миллион теңге жұмсалған екен. Ал оның 15 миллионы мемлекеттік қаржы болса, қалғаны жеке адамдардан тартылған. Жалпы қалаға қойылатын 16 арт туындыға 78 миллион теңге жұмсалады деп жоспарланған. Идея авторларының айтуынша тиіннің салмағы шамамен 12-13 тонна. Оның 7 тоннасы темір болса, 3,5-4 тонна ағаш және 4 тоннадай сабан екен. Айта кетейік, аталған туынды еліміз бойынша ең алып мүсін ретінде Қазақстандық рекордтар кітабына енді. Мінекей қадірменді көрермен, апта ішінде келіп түскен еліміздің қаржылық экономикалық жаңалықтар легі осындай болды. Келер аптада жүздескенше. Ауру астан жаздыгыны бұл қауіп арта түседі. Әсіресе қоғамдық орындарда тамақтану кезінде санитарлық талаптардың сақталуын қадағалау маңызды. Ал балалардың демалыс орындарындағы тазалықпен қойылатын талап әрине ерекше әңгіме. Жазғы демалыс уақыттарын тиімді ұйымдастыру үшін қала бойынша 4 бірдей жазғы лагер жұмыстанып жатыр. Қазіргі таңда 1800-ден астам бала аталмыш лагерлерде демалуға орналастырылып, жазғы каникул біткенше 3000 бүлдіршін қабылданбақ. Қаламызда астан улану фактілері тіркелмегені көңіл көніштерлік ақпарат болғанымен босаңсуға болмайды. Қауіптің алдын алуға қамдану басты назарда. Естеріңізге саламыз, тағамнан улану деректері орналған жайттардан балалардың денсаулығына залал келген жағдайлар тіркелген кездер болды. Сондықтан демалыс лагерлерінде балалардың тағамына қандай талаптар қойылатынын әр атана қадағалауда ұстауға құқылы. Арна тілшісі дайындаған бейнематериалдан осы толғанарлық мәселе жөнінде толығырақ білейік. Мектеп қабырғасындағы балалар көптен күткен жазғы демалыстарын өткізіп жатыр. Бұл ретте ата-аналардың алдында бауыр еті баласының бос уақытын дұрыс ұйымдастыру өзекті мәселе екендігі сөзсіз. Қала аумағындағы оқушыларды жазғы уақытта құшақ жая қарсылап, сауықтыру ісімен айналысатын 4 бірдей лагер жұмыстанып жатыр. Осы ретте балалардың лагерде тұтынатын тағамына қойылатын талапты назардан тыс қалған емес. Сала мамандары үнемі тағамдардың сынамасын алып, құрамын зертханада тексеріп жатады. Қазіргі таңда шаһарымыз бойынша жазғы лагерлерде тағамнан улану фактілері орын алмаған. Биылғы жылы, мысалы, біздер осы тексеріс жақын арада өтті, сол меморандум бойынша жүргізіп жатыр. Сол меморандум жаңағы келісімі бойынша лаборатория зерттеуге зерттеулер нәтижелері оң болғандықтан, яғни биылғы жылы ешқандай бұзушылықтар болмады. Біздің қатаң бақылауымызда болғандықтан, біздер бірлескен түрде жұмыста жүргізу арқылы биылғы жылы, яғни жұмыста бұзушылықтар болмады. Жазғы лагерде баланың денсаулығына зиян келтіретін тағамдар, фастфуд өнімдер мен майонез қосылған салаттарға тыйым салынады. Лагерде әзірленген тағамның баршасы санитарлық нормаларға сай болуы қажет. Мәселен, Еуразия жазғы лагерінде 300-ге жуық бүлдіршін демалуда. Аталмыш лагердің бас аспазы балаларға арналған тағамдардың тізімін арнайы мінбеке даярлап, кейін олардың сынамасы алынып, балаларға беріледі дейді. Тағам мәзірі әртүрлі, үй тағамы секілді әзірлеуге тырысамыз. Мәзірде түрлі салаттар, жеміс жидектер мен сүт өнімдері бар. Тағамдарды даярлау барысында барлық санитарлық талаптар сақталады. Жазғы демалыстарын осы лагерде өткізіп жатқан балалардың тағамға көңілдері толып отыр. Маған тамақ ұнайды. Несімен ұнайтынды? Дәмді, қысат кетті тамақтар береді. Суп, борщ бар. Неше рет тамақ береді сіре? Неше рет, бес рет. Бәрі дәмді? Иә. Ешкі көңілі намаған зат жоқ па? Сала мамандары жазғы демалыс уақытында балалардың тағамын жіті тексеріп, зертханалық тексерістерін үнемі жүргізіп отырмақ. Ажар Хамитова, Манарбек Кушалиев, Рустам Жумашев, ТДК Ғарек телеарнасы. Жайық жылы қуат акционерлік қоғамына тұтынушылар 495 миллион теңге бере жақ бұл жүргізілген рейттік шаралардың арқасында біраз азайған сома. Бірақ коммуналдық кәсіпорынға қасақана борышкерлерден қарызды өндіріп алу оңайға соқпай тұр. Күн сайын үйдейді аралайтын мобильді топ борышкерлердің жасырынып үйлерінің есігін ашпауы сияқты кедергілерге жиі тап болады. Қалада ыстық судың екі рет ажыратылуы осы қамқөлік борышкерлердің кесірінен болған аян. Бірдің кесірі бірге тиіп жазықсыз жандар сусыз отырды. Қазір жайық жылы қуат газға 300 миллион теңге қарыз болып отыр. Егер тұтынушылардан 495 миллион теңгені түгел өндіріп алса, бұл сома толық жабылар еді. Күрес шаралары қатаңдатылып, сот шешімімен 3 тұлға 5 тәулікке қамауға алынғанын мәлім. Кезекті рет өткізілген рейд шараларына аталмыш кәсіпорынның бас директоры да қатысқан болатын. Түсірілім тобымен борышкерлермен күреске бізде куәгер болып қайттық. Нет, он не бывает.
Один, да? Наверное, по сути. Хозяин появляется, да? 300 тысяч. Бұл мобильдік топтың күнделікті жұмысы. Реттік шара елдің бәрі жұмыстан оралатын уақытта сағат кешкі жетілерде ұйымдастырылды. Евразия 52 мекен жайындағы тұрғын үйде бірнеше борышкер тұрғын бар екен. Алайда қаншаға ақсақта ешбір пәтер иесі есігін ашпады. Ең ауқымды қарыз 945 мың теңгені құрайды. Пәтер иесі ресми түрде жұмыссыз, үнемі үйінде болмайтын азаматша көрінеді. Енді бірі темір тордың ар жағында жазасын өтеп жатыр. Бірақ көршілерінің айтуынша пәтерін жалға береді. Үнемі жасырынып қашып жүретін борышкерлермен күрес оңайға соқпай тұр. Сегодня был осуществлен выезд по адресу Евразия. Бұл борышкерлердің есіктері үнемі жабық тұрады. Ірі көлемде қарыздары бар, тығылып қашып жүреді. Мәселен, мына пәтердің қарызы 235 мың теңге, ал көршілері ешнәрсе білмейді. Қазіргі таңда біздер 8 мобильдік топ жұмыс жасап жатырмыз. Күн сайын борышкерлердің үйлерін аралап шығамыз. Әрине, бұл жұмыстан нәтиже де бар. Дегенмен кедергілер жетерлік. Бүгінгі таңда тұтынушылар жайық жылу қуат акционерлік қоғамына 495 миллион теңге бере жақ болса, коммуналдық кәсіпорынның газға қарсы 300 миллион теңгені құрап отыр. Ыстық суды ажырату сияқты келеңсіздік қалада тағы қайталанбас үшін коммуналдықтар борышты осындай шаралар арқылы қайтарып алуға жанталасуда. Жылдың басынан деген біздер борышкерлермен сот арқылы жұмыс істеудеміз. Күнде кеште бізде кәсіпорында 4 топ құрылып, осылай кеште жұмыстан кейін сағат 7-ден сағат 10-ға шейін бере жақтардың тұрғындардың үйлерін аралап жүреді. Енді өзіңіз жаңа қатысып көргендей, көбі деген есіктерін ашпайды. Есік ашқандары деген нештірлі сылтау айтып, 300 мың, 400 мың, 500 мың бере жақтары бар, тұрғындары бар. Қолдарында 4-5-6 соттың шешімдері бар. Соларды орындамай отыр. Солардың кесірлерінен биылғы жылы біздің Оралда жайық жылу қуат акционерлік қоғамына 2 рет газ айырылды. Коммуналдық кәсіпорынға борышты 263 адамның шетелге шығуына тыйым салынған 3 азамат сот шешімі бойынша 5 тәулікке қамалыпты. Және жол сақшылары көмегімен қарызын өтемейтіндердің автокөліктері айып тұрағына тоғытылуда. Алда бұл бағыттағы жұмыстар қарыз өтелгенше жалғаса береді. Эльмира Рахмешова, Нұрлан Қонашев, Александр Грабрев, ТДК ХРГК, телеарнасы. Енді кезекті қауіп-қатер айдарына бермекпіз. Айдарымыздың тізгіншісі Қуанар Мұсағалиева студиямызға келіп тұр. Қуанар, осы апта ішінде қандай қаламызда жалпы облыс көлемінде оқиғалар болды? Сол жөнінде өз аузыңнан естісек. Рахмет, Эльмира. Я 10-шы, осы айдың 10-ы күні белгісіз тұлға Мазда көлігімен келе жатып, бағанаға соғылған болатын, жарық бағанасына. Бүгінде ішкі істер департаменті оны мас күйінде көлік айдаған деп анықтап отыр. Бұдан өзге естіп жатырмыз, қызыл кітапқа енген ақбөкендерімізге қастандық жасалыпты. Қазіргі кезде қандай ресми мәлімет бар, күдіктілер қолға түсті ме? Бөкейорда ауданы маңынан осы күдіктілер ұсталып отыр. Олар үш бірдей киікті атып, оның мүйізін алып кетіп, төшкесін далаға лақтырып кеткен. Ендеше Қуанар, кезекті өзіңе берем. Рахмет, Эльмира. Арма ағайын. Эфирде әдеттегідей қауіп қатер айдары. Рөлде келе жатып, ұйықтап кеткен жүргізуші апатқа ұшырай жазады. Астана Көкшетау тас жолында көлік айдап келе жатқан Виталий Самнеевтің сапары жол апатымен аяқтала жаздады. Видео тіркеуіштің кадрларында көрінгендей, автокөлік трассада түнде келе жатыр. Бір сәтте ол жылдамдықты баспай, оңға қарай сырғып, жолақтан асып кетеді. Әйел адамның айқайынан кейін көлік кері бағытқа бұрылып, өз бетімен айнала бастаған. Кейін көлік жол бағытына тураланып, жол ішінде тоқтады. 12 сағат бойы тоқтаусыз келе жаттық, паркинг іздеп едік, таппадық деп жазды Самнеев әлеуметтік желіде. Көлік жүргізушісінің тағы бір олқылығы. Орал қаласында таңғы 5-тер шамасында Мазда маркалы автокөлік номері 22-ші мектеп маңындағы жарық бағанасына соғылды. Куәгердің айтуынша, автокөлік көпірден түсіп келе жатып, жолдың қарсы бетіне өтіп кеткен. Соның кесірінен бағанаға соғылып, жолдың қозғалыс бөлігіне құлап түсіпті. Облыстық ішкі істер департаменті жүргізушінің жол көлік оқиғасы кезінде алкогольді ішімдік әсерінде болғандығын айтады. Ал оқиға орнынан жедел жәрдемге сағат 05:25-те қоңырау шалынған. 1986 жылғы ер адам қалалық көпбейінді ауруханаға жеткізілген. Ол жабық бас ми жарақатын алған және миы шайқалыпты.
Ағымдағы жылдың 10-шы шілде күні шамамен таңғы сағат 5-те Гагарин көшесінде нөмірі 22-ші орта мектеп тұсында Мазда автокөлігінің жүргізушісі рөлді басқара алмай жолдың бойындағы жарық бағанасына соқтығысты. Нәтижесінде жүргізушісі әртүрлі дене жарақаттарымен қалалық ауруханаға жатқызылды. Қарағанды облысындағы Шахтинск қаласында жантүршігерлік жол апаты болды. Шахталардың бірі мен солтүстік батыс елді мекенінің арасында КамАЗ жүк көлігі мен жеңіл көлік соқтығысып қалды. Апат салдарынан жас жігіт қаза тауып, үш адам түрлі дене жарақатымен ауруханаға жеткізілген. Жол көлік оқиғасы кезінде осы трассаның бойымен кетіп бара жаттым, қорқынышты көрініс. Гольф қарама-қарсы жолға шығып, КамАЗға соқтығысқан болуы керек, жеңіл көліктің түгі қалмаған. Ішінен адамдар салбырап түсті. Бір жігіт қайтыс болып, үш адам ауыр халде ауруханада жатыр деп айтады куәгерлер. Сондай-ақ куәгерлердің сөзінше, жол апаты болған жерде бұрында жол көлік оқиғалары жиі болған екен. Бұл жерді қарғыс атқан секілді, ол жақта үнемі адамдар өліп жатады. Өзімді ол жерде жаман сезінемін дейді ырымшыл адамдар. Жол көлік патрульдері азаматтардың себептерімен айналысып жатыр. Жол патрульдік полиция қызметінен зәбір көрдім деген Дархан Дилдашбеков тәртіп сақшылары оны қалай ұрып соққандығын айтты. Айтуынша, олар өз қызметін пайдаланып, оны есінен таңған шығарған. Дархан Дилдашбековтың айтуынша, тәртіп сақшылары ұрып соғып, ақырында есінен тандырып кетіпті. Тіпті көлігін ақылы автотұраққа жауып, ойына келген істеген. Ал жүргізушісінің қан қысымы көтеріліп, денсаулығы сыр берген соң жедел жәрдем шақыртылып, ауруханаға алып кетіпті. Дегенмен погондағылар іс-әрекетіміз заңды. Бағын баушылық танытқаннан кейін күш қолдануға тура келді деп анықталуда. Тәртіп сақшыларының таяғын жеп, есінен таңған Дархан ауруханада ғана өз-өзіне келген. 5 жылдан бері Шымкент пен Темірлан арасында жолаушылар тасымалдап жүріп, бұндай бассыздықты көрмедім дейді. Айтуынша, ешқандай ереже бұзбай кезегін күтіп тұрғанда жол патрульдік полициясының қызметкерлері құжат сұрап тиісе бастапты. Сөйтіп құқығын қорғаған жүргізушіге бас салып күш қолданылған. Артқа қарай синьядан ұстатты, бастан ұртты, синьядан тамақтан тартып қалқындырды. Асылып шығамай адам бейді тұншығымен. Бірге тағы ұрды басымнан. Тамақтан тұншығып ұстатты, ошын демжетпей қалды. Сөйлеймайым, қой десім. Қолым бейді бадым, қарамайды, талдым бір кезі сөйлді. 9-шы шілде күні Қасталов аудан аумағында Соқыршал қыстағы маңынан мүйіздері кесілген 6 киік ұшасы табылды. Ішкі істер департаменті жергілікті полиция қызметінің бірлескен іс-қимылы нәтижесінде осы қылмысқа қатысы бар 3 күдіктіні ұстап отыр. Қазіргі кезде Қасталов аудандық ішкі істер бөлімі Қазақстан Республика қылмыстық кодексінің 337-ші бабы 4-ші бөлігіне сәйкес заңсыз аң аулау сотқа дейінгі тергеу амалдарын жүргізуде. Арыс қаласында 77 жастағы кейуана өз үйінде тірідей өртеніп кетті. Қарт кісінің мәйіті үйдегі жатын бөлмедегі көрпе төсектің арасынан өлі күйінде табылған. Қайғылы жағдай 7-ші шілде күні күндізгі сағат 1-лер шамасында орын алыпты. Алдын ала болжам бойынша үйдегі жатын бөлмедегі электр сымдарынан ақау шығып бірден өрт шарпыған. Куәгерлер үйде жалғыз басты қарияның тұратынын білгенімен қауіпті болғандықтан оны құтқару үшін ешбір амал жасамауға әрекеттенген. Оқиға орнына келген өрт сөндірушілер қызыл жалында ауыздықтағанымен қарт кісіні аман алып қала алмаған. Жеке тұрғын үйде жатын бөлмеде 4 шаршы метр көрпе төсек азаматша мәйіті табылған. Өрттің шығу себептері анықталуда. Оқиға орнына төтенше жағдайлар департаментінің 9 қызметкері, 2 дана техника, полиция қызметінің тергеу тобынан 12 қызметкер, 2 дана техника жұмылдырылды деп хабарлайды Түркістан облысының төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметі. Қауіп аяқ астында болса, қатер сыртқы күштердің ықпалымен іске асады. Ендеше айналамыздағы алаяқтардан абай болып, аяғымызды аңдап баса айғағайын. Келісім шартсыз жұмыс жасаудың салдарынан зардап шегіп жүрген жандардың жанайқайын естір жан бар ма? Олардың заңды құқығы еш жерде қорғалмайды. Батыс Қазақстан облысында 27 мың адам еңбек келісім шартынсыз еңбек етуде екен. Демек жергілікті жұмыс берушілер заңды жалпағынан басып отыр деген сөз. Аржан жұмыс күшін пайдаланып, артынан еңбек ақысын төлеуден жалтарып, сені қайдан көрдімге басатын арсыз жұмыс берушілерден зардап шеккендер шарасыз күйде қала береді. Бұл көрсеткішті облыстық мемлекеттік кірістер департаментінің басшылығы мәлімдеді. Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты Снежанна Имашева қатысқан арнайы жиында осы ақпарат келтірілген болатын. Депутат ханым не дейді? Бұл мәселе парламентте көтеріліп, оң шешімін табар күн туар ма?
Соңғы екі жылда миллионға жуық қазақстандық еңбек келісім шартынсыз жұмыс істеген, ал оларды жалдаған 2000-ға тарта жұмыс беруші еңбек заңнамасын бұзғандар санатында. Сәйкесінше оларға айыппұл салынған, оның мөлшері де аз емес. 30 айлық есептік көрсеткіш пен 150 айлық есептік көрсеткіш аралығында. Алайда бұған да пысқырмай отырған кәсіпкерлер бар. Еңбек заңнамасында жазылғандай келісім шартсыз жұмысқа алуға болмайды. Ол заң бұзылса айыппұл қарастырылған. Алайда кәсіп иелері бұны елемей отыр. Олар неге немқұрайлық танытады? Біз сенатта, мәжілісте де бұл мәселені бірнеше қайтара талқылағанбыз. Билікке түрлі шешімдерді ұсынуға тырыстық. Олар үшін салықты да азайту ұсынысын жеткіздік. Айлап жалақысын ала алмай жүргендер, еңбек демалысының өтемін ала алмай жүргендер мен заңсыз жұмыстан босатылғандар да парламент табалдырығын тоздыратын көрінеді. Өкінішке орай, оларға еш көмек көрсетілмейді, себебі о бастан еңбек келісім шарты жүргізілмеген. Бұндай жұмысшылар Батыс Қазақстанда да жетерлік. Бүгінде 27 мың адам келісім шартсыз жұмыс істеуде. Бұлайша жұмыс істеу әсіресе құрылыс, сауда және ауыл шаруашылығы саласында көп байқалады. Әлеуметтік жаңағы жауапкершілігін жаңағы көтеретін кәсіпкерлерге біріншіден жаңағы сол айға қолдау беріледі, себебі заң бұзатын кәсіпкерлерге ешқандай жаңағы жол берілмеу керек, біз өзіміз солай ойлаймыз. Енді жаңағы жұмысымызға келсек, ең бастысы біздер енді ақпараттық жұмыс өткіземіз, түсініктеме жұмыстар өткіземіз. Қарапайым азаматтардың құқықтық сауатсыздығын пайдаланған жұмыс берушілер салық төлемдері мен зейнетақы жарналарынан жалтарады. Осылайша міндетті медициналық сақтандыру да жолда қалады. Ал бұның салдары қандай болмақ? Размер заработной платы не постоянный. Жалақы көлемі тұрақсыз. Жұмыс беруші оны өзі қалағандай өзгерте алады, ал еңбек кодексі бойынша жалақы құны келісілуі керек. Жұмыс беруші зейнетақы жарнасын бөлмейді. Әлеуметтік төлемақы да жарна бөлінбейді. Жұмыста жарақат алсаңыз да жұмыс берушіге арқа сүйей алмайсыз. Себебі келісім шарт жоқ. Бүгінде облыс әкімінің орынбасарының тізгіндеуімен өңірлік штаб жұмыс істейді. Бұл топтың негізгі мақсаты еңбек қарым-қатынасын рәсімдеу. Шара барысында осы мәселе төңірегінде сұрақтар қойылып, өзекті проблеманы жою бойынша ұсыныстар қабылданды. Қуанар Мұсағалиева, Мирболат Жагиппаров, Рустам Жұмашев, ТДК ақыры Екатеринасы. Құрметті телекөрермен, апта ішіндегі арна тілшілерімен басты деген жаңалықтарға жасаған сараптамалық шолуымыз осымен тәмам. Алдағы аптада амандық пен жүздескенше.